Жүмекен жырларындағы ұлт рухы. Атырауда Жүмекен Нәжмеденнің жүз өлеңін талдаған Жүмекен танушы ақын Алмас Ахметбекұлымен кездесу өтті. Оқу орнының оқытушы профессорларымен 200-ге жуық студенті онлайн қатысқан рухани шара жайлы тілшіміз толықтырады. Биыл қазақ әдебиетінің алыбы ақын Жұмекен Нәжмеденнің туғанына 85 жыл. Осыған орай Халел Досмұхамбетов атындағы Атырау мемлекеттік университетінде ақын Алмас Ахметбекұлы дәріс оқыды. Жұмекен танушы ақынның таңдаулы жүз өлеңіне әдеби талдау жасап зерделеген. Ол болмысы бөлек тұлғаның тұңғиық жырларындағы көркем теңеу астарлы ой, алмастай өткір мінезді бұлқынған аса өршіл келбетті ақынның замандастары байқай алмағанын айтады. Мен менікі дегізбей Әлек мына қоғам деп. Менікі мен дегізбейтін заманда ол қолына қалам алды. Сондықтан да менің жерім, менің елім, менің Қазақстаным деп өлең жазған ақын. Және Қазақстан, тұтас Қазақстан туған жерім деп өлең жазған ақын. Туған жерім Қошалақ, туған жерім Қиғаш, туған жерім Атырау деген жоқ. Туған жерім менің Қазақстаным деп өлең жазған ақын. Менікі деп меншіктенген ақын отанының топырағы. Бүкіл шығармасындағы биік көркемдікке жетелейтін, биік тапқырлыққа, үлкен шабытқа жетелейтін Жұмекенді. Үлкен мақсатқа жетелейтін дүние ол оның азаттық рухы. Ақын Жұмекен Нәжмеденнің жырларында отаршылдыққа қарсы Исатай Махамбет бастаған батыр жыраулардың рухы жаңғырады. Ақынның қазақ жерінің жонарқасын жөнсіз тілгілеген тың игеру саясатын сынауы, Қиғаш өзенінің тағдырына құрылған тор өлеңіндегі кекесін, кеңес үкіметінің қазақ халқына жасаған қиянатын әшкерлеу еді дейді Жұмекен танушы. Төбемде бұлттар жылжиды, төменде оттар жанады. Одан ұшқан әр ұшқын көкірегіме тамады. Бұлақ мезгіл сырғыса, мен тамырға тараймын. Сынып түссе бір бұта, қабырғама қараймын. Уа туған жер шүкірсің, топырағыңа киелі, бір ес бас түкірсе, ол бетіме тиеді. Түбін түсіру деп осыны айтады. Өзі бүкіл туған жерменен бірдей тұр, және туған жерге алмасып тұр бұл. Төбесінде бұлттар қалқып, төменде оттар жандатқан не? Туған жердің кеңістігі. Бұлақ мезгіл сырғып, тамырында тарап жатқан не? Туған жердің бұлағы өзені. Анау бір бұтасы туған жердің сынып түссе, анау Алатауда мәселен, немесе Алтайда. Қабырғасы сынғандай сезінеді. Анау туған жердің беті, бүкіл беті жүзі секілді. Бүкіл Қазақстанның жері. Оған біреуді көрсе, бетім бітеді дейді. Келелі кездесуде әдебиетші ғалымдар Жұмекен танушының зерделі зерттеуіне оң бағасын берді. Университет ректоры атыраулық студенттерге ақын Жұмекен Нәжмеденнің шығармаларын оқытуда, таныстыруда Алмас Ахметбекұлының әдеби талдаулары ерекше маңызға екенін атап айтты. Жұмекен Нәжмеденді жақсы түсіну үшін осындай соны зерттеп жүрген ғалымдардың лекциясы мен студенттер үшін өте пайдалы деп есептеймін. Атырау университеті осы бағыттағы студенттерге, осы жастарға Жұмекен ақынның өмірін, рухани өмірін насихаттаудағы шараларды жалғастыруда. Алдымызда үлкен конференция бар осы 85 жылдан арналған. Және бүгінгі кездесуде байқағаным Алмас Ахметбекұлы студенттерге жалпы Жұмекен жырларының түсіндірудегі, оның жалпы ақынның жан-жақты поэзиясындағы мәселелерді ғылыми бағытта айтып беріп, және оны нақты студенттерге түсінікті түрде жеткізді деп ойлаймын. Тағылымды дәрісті 200-ге жуық студент онлайн тыңдады. Олар Жұмекен танушыға ақынның өлеңдеріндегі өзгеше таныс пен көркемдік қуаты жайлы сауалдарын қойып, пікір алмасты. Алдар көсе немесе диалогтар шығармасын оқи отырып, әдебиеттің ыстығы мен суығына өз жан аямай тосатын өр мінезінен Достоевскийді көруге болады. Осы тұрғысында ақынның дара болмысын басқа ақындарға ұқсатуға болады ма? Алдар көсе өлеңі бұл спектакль секілді өлең көркем жазылған, жаңағы сосын әр өлеңнің әр тарауына өзінің бөлік-бөлік ойларын жүктеп отырған ақынды ескі тәсілмен талдау менше дұрыс емес деп ойлаймын. Достоевскийге келіп философиялық қырларын қарап,
Onun өлеңіндегі шендестіруді, жаңа метафораларды, жаңағы қайталауды, дамытуды, жаңағы теориялық тәсілдерге салып талдау Жұмекен шығармаларының қырын онша аша алмайды. Ақын Жұмекен танушы Алмас Ахметбекұлы 1980-ші жылдардан бастап әдебиетке келген өзіндік қолтаңбасы қалыптасқан қаламгер. Ол Үркер, Сәуірдің бұлты, Көктудың желбірегені сынды 6 жыр жинағының авторы. Бұдан бөлек оның шешендік өнерге арналған ғылыми танымдық еңбектері де жарық көрген. Ол еліміздегі санаулы жұмекен танушылардың бірі. Жәнібек Ғалым, Артур Ботпан, Атырау телеарнасы.